Тікелей эфирде жаңалықтар. Қызылорда өңірлік инвестициялық орталығы 10 жылдан бері кәсіпкерлік саласындағы жобаларды мемлекеттік бағдарлама аясында қаржыландырып келеді. Биыл облыс әкімі Нұрлыбек Нәлібаев аталған орталыққа жаңа міндет қойды. Өңірде азық-түлік қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатында ауыл шаруашылығы өнімдерінің желісін дамытуды жүктеді. Атап айтқанда өсіру, өңдеу, сақтау, өткізу жүйесін қалыптастыру көзделіп отыр. Осы орайда облыс орталығында жергілікті тауар өндірушілердің көрмесі өтті. Биыл өңірлік орталықтың құрылғанына 10 жыл толды. Осы уақыт аралығында көптеген тың идея қолдау тауып, қаншама қызылордалық өз кәсібін өрістетуге мүмкіндік алды. Ал бүгінгі көрмеге 40-тан астам шағын және орта бизнес өкілдері жиналған. Олар жеңіл өнеркәсіп және ауыл шаруашылық өнімдері, құрылыс материалдары, тұрмыстық химия өнімдерін көпшілік назарына ұсынды. Жалпы 63 миллиард салық түскен болса облыста кәсіпкерлерден. Сол 20% осы орта шағын өнеркәсіп. Осы сіздердің үлестеріңіз бар ма да? Сондықтан барлықтарыңызға осы бүгінгі 10 жылдығымыз құтты болсын. Кәсіптеріңіз сәтті болсын, оңынан болсын, ары қарай жүргізіңіздер. Шара барысында өңірлік инвестициялық орталықты құруға, қалыптастыруға зор үлес қосқан бірқатар азамат алғыс хатпен марапатталды. Көрмеге қатысқан үздік тауар өндірушілер де құрмет төрінен көрінді. Он жылда өңірлік инвестициялық орталық бірталай жетістіктерге жетті. Барлық аудандарға 1,5-2 миллиард есебінде қаражаттар несиелер бөлінді. Бүгін негізінен мына өндеу саласына байланысты шақырдық. Өндеу өнеркәсіппен айналысып атқан 4 бағыты бойынша кәсіпкерлер қатысты. Қазақы оюмен көмкерілген етік, балқаймақтан жасалған тәттілер, ағаштан жасалған сағат. Көрмеге қойылған отандық өнімдер көптің көңілінен шықты. Әсіресе қарбыз бен қауыннан жасалған тосапқа қызығушылық танытқандар көп болды. Кәсіп иесі Шиелі ауданының тұрғыны Қанат Мұсаев, ол тосап өндірісімен бір жылдан бері айналысып келеді. Бүгінде 12 түрлі өнім шығаруда. Біз мына семьямызбен, отбасымызбен былтырғы 23 жылдан бастап ауыл аманат арқылы мемлекеттен қолдау алып, көмек алып, мына көкөніс бақша дақылдарын тері өңдеу цехын аштық. Биыл және соны ары қарай дамыту мақсатында осы РИС мекемесінен де қаржылай тағы да 13 миллион қаражат алып, осы бау бақша өнімдерін тері өңдеуді ары қарай дамытып отырмыз. Мына Арал өңірінен бастап мына Жаңақорғанға дейін аралықтың барлығына біздің өнімдеріміз таратылып жатыр. Бұдан бөлек Астана қаласында сөрелерде біздің өнімдер осы алдымыздағы аптадан бастап жаңа өнімдеріміз табылатын болады. Жалпы өңірлік инвестициялық орталық 10 жылдың ішінде құны 14,9 миллиард теңгені құрайтын 2752 жобаны қаржыландырыпты. Нәтижесінде 3000 жаңа жұмыс орны ашылған. Шәкезат Жалғасқызы, Шыңғыс Абаев, Еркебұлан Шаукенбаев, Қызылорда телеарнасы.